Шымкентте стратегиялық маңызы бар нысандардың да құрылысы қарқында. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков Сайрам шағын ауданында салынып жатқан және әкімшілік іскерлік орталығындағы құрылысы біткен деполардың жұмысымен танысты. Әкімшілік іскерлік орталықтағы нысан заманауи құрылғымен және халықаралық стандарттарға сай техникамен жабдықталған. Құрылысы толығымен аяқталып отыр. 4 автокөлікке арналған өрт сөндіру депосында қызметкерлердің нәтижелі жұмыс істеуіне әрі тынығып, демалулары үшін қажетті жағдайларды қамтамасыз ететін ыңғайлы қызметтік және тұрмыстық үй жайлар қарастырылған. Сыртқы аумақта кәсіби дағдыларын машықтандыруға арналған оқу-жаттығу мұнарасы, спорт алаңдары да бар. Ал Сайрамдағы депо жұмысы 30%-ға орындалды. Мұнда да қойма, оқу-жаттығу мұнарасы, жүгіру жолағы, автотұрақ қарастырылған. Озық үлгіде жабдықталған ғимаратта өрт сөндіру көлігі үй-жайлары, әкімшілік кабинеттер орналасады. Нысан құрылысы келесі жылға өтпелі. Қала әкімі ғимараттарды аралау барысында жауапты басқарма басшыларына әрбір жұмыстың сапалы атқарылуын және мерзімінде аяқталуын нақтап тапсырды. Айта кетейік, жаңа депо өрт сөндіру бөлімшелерінің жеделдігі мен ұтқырлығын арттыруға және материалдық залал мен адам шығынын азайтуға айтарлықтай мүмкіндік бермек.